Бидің өнер екенін барлығы білетте, ал оның спорт екенін екінің бірі біле бермейді. Е, мынадай қазір күрделіде қызықты қимылдар ресми спорт қатарына қосылды. Тіпті Халықаралық Федерация оны 2024 жылға Олимпиада бағдарламасына да енгізгісі келеді. Осы тұрғыда жалпы спорттық би жайында, оның еліміздегі дамуы жайында және отандық бишілердің, яки спортшылардың әлемдік деңгейдегі әлеуеті жайында айтпақпыз. Армысыз. Қасиеттерден бөлек билеу үшін олимпиадалық спорт түрлеріне тән қабілеттерді бойға сіңіру қажеттігі туды. Және қазіргі төрешілер көбіне дәл осы өлшемдер бойынша бағалау жүргізеді, яки жеңімпазды анықтайды. Спорттық бал билері елімізде жақсы дамып келеді. Әсіресе соңғы жылдары оның қадыр қасиетін түсініп, ол қыздарын дәл осы өнер яки спорт түріне әкелушілер көбейген. Сәйкесінше өңірде оларды биге баулайтын орталықтардың да саны еселеп артты. Ал олардың арасындағы бәсекені арттыру үшін дәстүрлі өткізіліп тұратын ішкі чемпионаттар бар. Біздің түсірілім жұмыстарымыз Көкшетау қаласында өткен дәл осындай кезекті жарыстардың біріне тап келді. Еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған 600 өрен. Е, 600 өрен 2 күн бойы өзара мықтыны анықтады. Байқағанымыз Ақмола, Алматы және солтүстік Қазақстан аймақтары бишілерінің қарымы жақсы. Ал жалпы алғанда Қазақстандағы кәсіпқой спорттық бал биі бірте-бірте, бірақ нық қадамдармен алға жылжып келеді. 10 лет назад мы не мечтали таких результатов. В данный момент еліміздегі спорттық бал билерінің қазіргі жағдайы осыдан 10 жыл бұрынғымен салыстырғанда жер мен көктей. Өйткені аталған аралықта біз кәсіпқой спортшылардың жаңа толқынын дайындадық. Қазір Қазақстанның бишілері халықаралық, құрлықтық, тіпті әлемдік чемпионаттарда да топ жарып жүр. Бұның артында үлкен ізденіс жатыр. Яғни отандық мамандар спорттық би саласындағы соңғы технологияларды игеріп, оны өзімізге енгізу жолында біраз жұмыс жасады. Жасалып жатырда. Міне, осында жүздеген жанашырдың арқасында бишілеріміз әлемдік деңгейге, бәсекеге қабілетті спортшыға айналды. Біз қатысып жүретіндер Азияда басамыз. Азияда бар, я. И европалықтар, біз оны кірмейміз, өзіміз чемпионат мира қатысып жүрміз. Ол 14-15 жас арасындағы балалардан бастап, үлкейген сайын чемпионат Қазақстан өткізіледі. Содан кейін ол бірінші-екінші орын алған жігіттер, паралар, олар шығып, шетелде жарысады. И Азияда да солай. Ең негізі біздің биіміз Қазақстанда баяғы совет өкіметтен келе жатыр. Тағы енді қазір деңгей жоғарылап бара жатыр. Әр қалада спорттық сондай кешендер бар. Осында жарыстар өткізіліп жатыр. Сонымен жарыстар көп. Жалпы жағдай түсінікті. Ал енді мәселелер жайында. Бізде жоғарыда айтылған мемлекеттің яки үкіметтің қолдауы жетіспей тұр. Өйткені би олимпиадалық емес спорт түрі.
бірақ қажыландыруға келгенде басқа олимпиадалық емес спорт түрлері сияқты үлеске ие емес. Осының салдарынан кәсіпқой ересек бишілердің қатары азайды. Яғни бала жастан шебер өнер көрсетіп келгендер есейе келе экономикалық тұрғыда тиімді мамандықтарды таңдап кетеді. Бірақ биылдан бастап елімізде спортты қажыландыру жүйесі өзгергені белгілі. Жаңа бастама саланың негізгі мәселесін шешуге ықпалы болады деген үмітте мамандар. Көрші Россия, Ресей, басқа қалған мемлекеттер қараған кезде, оларда университет бар. Бізде ондай әлі жоқ. Бар, бірақ спортқа ол кірмейді. Ал егер ондай болса, онда өсетін еді балалардың бәрі ересек келген кезде, университетке барған кезде қандай мамандық алу үшін олар ондай сол би жағынан жоқ. Сол себептен, егер болған кезде университет болатын еді, допустим, и ары қарай өсе береді. Отандық би саласын әдегеннен Ресей, Америка не Еуропа елдерімен салыстыра салуда қисынсыз шығар. Өйткені олар үшін спорттық бал билері әлдеқашан ұлттық өнерге, яки ұлттық спортқа айналған. Сәйкесінше әлемдік жарыстарда алдына жан салмайды. Соған қарамастан біздің бишілер сол додаларға жолдама алып, сол бишілермен ұйық тірестіре өнер көрсетіп жүр. Әсіресе бізде болашақ чемпиондарды бала жастан тәрбиелеу жағы нық бір жолға қойылған. Өкініштісі сол өнерлі өрендер өсе келе, яғни нағыз шарықтау шегіне жеткенде үлкен спортпен қош айтысып жатады. У нас перед турнирами идут подготовки там. Би өте нәзік нәрсе, және оны балалардың да, ата-аналардың да дұрыс түсінгені жөн. Мәселен, маңызды жарыстардың алдында бүлдіршін сағаттап жаттығуы мүмкін. Жетекшісі оны ойдағыдай өнер көрсетуіне барын салады. Керек болса, ұрсып та, шымшып та алады. Қимыл қозғалыстан бөлек қажетті музыка мен үйлесімді костюм таңдау мәселесі бар. Сондықтан асқан физикалық және психологиялық шыдамдылықты қажет етеді. Ал осының барлығына төзгендер көздеген биіктерін бағындырып, армандарына қол жеткізеді. Ондай мысалдар өте көп. Сондықтан спорттық бидің дамуын тек жетекшілердің мойнына ғана іле салмай, қоғам болып, мемлекет болып, қолдау көрсеткеніміз абзал. Қалай болғанда да, спорттық би бізде біртінде бұқаралық сипат алып келеді. Президенттің 2020 жылға дейін халықтың 30% бұқаралық спортпен айналсын деген тапсырмасы бар. Іс жүзінде дәл осы саланың оған қосып жатқан үлесі зор. Сонымен қатар, кейінгі кезде спорттық биді олимпиада бағдарламасына енгізуге көп күш салынып жатыр. Қазірдің өзінде бұл бүйтірі Азияда, Универсиада және тағы да басқа халқаралық бәсекелердің тізіміне кірді. Халқаралық федерация енді оны 2024 жылға жазғы ойындар қатарынан көргісі келеді. Өйткені оның негізі мәнерлеп сырғанау не көркем гимнастикадан артық болмаса, кем емес дейді. Әрине, ол үшін әлі талай жұмыс жасалу керек және әдегеннен қосыла қоюы да екі талай. Бірақ бастысы талпыныс бар. Айналып келгенде бұл бастама жер бетіндегі миллиондаған әуес қойды. Оның ішінде жерлестеріміз де бар. Ынтасын оятып, қызығушылығын артырып, спорттық бал билерінің дамуына керемет серпін берері сөзсіз.